Добрый вечер, друзья! В эфире «Карат на выезде». Сегодня мы прибыли в столицу Казахстана, где уже завтра сыграем с футбольным клубом «Астана». Стоит отметить, что для обеих команд это первая игра на новом газоне «Астана-арены». Своим мнением касательно подготовки к матчу с «Карат ТВ» поделился защитник клуба Елдос Ахметов. Мен бұл көптен күткен ойындарым бірі. Сол себепті бұл ойын бізге өте маңызды ойын. Өйткені екі Қазақстан біріншілігін чемпиондықтарын талас жүрген командаларым бірі. Сол себепті бұл ойын тартысты болады деп ойлаймын. Біздің құрама толықтай дайын деп ойлаймын. Сол себепті қазіргі уақытта тек қана дайындалу үстіндеміз. Енді біз өзіміз шөпті үйренгеннен кейін бұнда ойнаған сәл қиындау болады деп ойлаймын. Бірақ қазіргі газонның состояниесі мен ойымша ең жақсысы. Және де қатты айырмашылық жоқ деп ойлаймын. Енді ертеңгі ойын көрсете жатар, қандай кімге жағып жатыр бұл стадион. Әрине, ертеңгі ойынға көп-көп жанкүйер келеді деп ойлаймын. Өйткені мұнда Астанада көптеген алматылықтар бар. Сол себепті ертең бізге келіп, үлкен қолдау көрсетеді деп сенеміз. Ертеңгі ойынға жақсылап қолдау көрсетсе, нәтиже нұр үстіне нұр болады деп ойлаймын. Следить за ходом этого матча можно будет на официальных страницах клуба, на телеканале «Казспорт». И болейте за «Кайрат». We'll be right back.